Бұл екінші кирпичный шағын ауданы. Жүк көлігі өтсе, шаңы жоғары көтерілетін көшеге тұрғындар әбден үйренген. Өйткені шағын аудан ішінде асфальт жоқ. Жалғыз грейдер жолдың өзін КамАЗ құртқан. Тұрғындар бұған жақын маңдағы темірбетонды конструкция өндіретін зауытты кінәлайды. Эти КамАЗы ездят, они раздолбали нам всю дорогу. Мына КамАЗдар барлық жолымызды қиратты. Шаң көтерілгенде демалудың өзі қиын. Кіріңдіре жай алмайсың. Бақшаға да көкеніс еге алмай отырмыз. Жүк көліктері дала жолымен жоғары жылдамдықпен жүреді. Балалар мектептен келе жатқанда үстерін лаймен былғайды. Екінші кирпичныйда 120 шақты отбасы тұрады. Балалар застанционный елді мекеніндегі нөмірі 14-ші немесе вокзал маңындағы нөмірі 12-ші мектепте оқиды. Оқушыларды білім ошағына тасымалдайтын автобус жоқ. Қоғамдық көлік мұнда күніне 3 рет қана қатынайды. Сондықтан тұрғындарға үйден ерте шығуға тура келеді. Бұдан бөлек тау болып үйілген қоқыс пен қолқаны қабатын иіс тағы бар. Мусор у нас выбирается очень редко. Бізде қоқыс сирек шығарылады. Мұнда балалар жүгіреді, жел шаң болады. Мына қоқыс көкке көтеріледі. Тыныс алудың өзі мұң. Иттер қоқысты айнала тасыйды. Не жарық, не балалар алаңы жоқ. Тұрғындар үшін түк те қарастырылмаған. Қала әкімдігіне де жүгіндік, арыздандық. Бірақ көріп тұрғандарыңыздай ешқандай нәтиже жоқ. 7 апреля этот сильный ветер упал столб возле дома. 7 сәуірде қатты жел соғып, үй жанындағы баған құлады. Содан бері ол сымға ілініп тұр. Көршілерді жинап, итеріп, сүйіп қойдық. Әлі солай тұр. Біз Нұротанға қала әкімдігіне, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына, қалалық энергетика жүйесіне жүгіндік. Соңғысы 5-6 рет келіп, видеоға түсіріп, ауыстырамыз деп уәде еткен еді. Содан бері 2-3 ай өтті. Биыл жол жөндеуге айрықша көңіл бөлінуде. Мұны Көкшетаудың ішкі жолдары мен Красныяр тас жолынан байқауға болады. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі елді мекеннің шеттері де назарға алынатындығын айтып отыр. Застанционный елді мекеніне 2 шақырым, Құлагер шағын ауданында 3 шақырым жол төселді. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің жетекшісі Юрий Шедловский кирпичныйға да жетеміз деп уәде берді. Сами видите по городу. Өздеріңіз көргендей, қаланың сыртқы бөліктеріне жол әлі салынған жоқ. Сондықтан қазіргі уақытта осы мәселені қарастырудамыз. Бұл жолдарға биыл грейдер саламыз. Ал қоқыс шығару жұмысын жеке компанияға тапсырдық. Олар келісім шарт негізінде істейтін болады. Бұл аудан тұрғындары қарызға белшеден батқан. Сондықтан тұрғындар түбіртегін қарап, қарыздарын төлеу керек. Жолдың сапалы болуы уақытылы жасалатын төлемге байланысты. Бөлім жетекшісі шағын аудан тұрғыны Найман Шәкіровтің үйінің жанындағы баған мәселесі де жақын арада шешілетіндігін жеткізді. Алайда оның айтуынша баған әлдеқашан істен шыққан. Айгүл Мырзағалиқызы, Сәния Көпжасарова, Ермек Махметов, Павел Соловьев, Көкше ақпарат.